Жахан жаңалықтары біріккен ұлттар ұйымы газа секторына гуманитарлық көмек кіргізе алмай жатыр. Бұған энергия тапшылығынан интернет пен телефон байланысының үзілуі себеп. Біріккен ұлттар ұйымы қолдау көрсетілмесе, палестиналық анклавтағы 2 миллионнан астам адамның түгелдей аштыққа ұшырайтынын ескертті. Израиль әскері қазір Газаны қоршап, Хамас жасақтарымен шайқасып жатыр. Бұл соғыс қазанның 7-сінде басталды, содан бері 11 жарым мыңдай палестиналық мерт болды.